Қазақстан жаңартылған энергия көздерін дамытудың аймақтық орталығы болуға дайын. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайылов Мысырда өтіп жатқан жаһандық жылынуға қатысты әлем көшбасшыларының климаттық саммитінде айтты. 120-дан аса елдің өкілі қатысып жатқан жиында премьер-министр Қазақстан климаттық жөніндегі Париж келісімінің мақсаттары мен міндеттерін берік ұстанатынын жеткізді. Оның сөзінше Қазақстанда жалпы өндірістегі жасыл энергияның үлесі шамамен 3%. Бұл ретте оны өндіру көлемін 15%-ға дейін, яғни 2030 жылға қарай қосымша 7 гигаватқа ұлғайту жоспарда бар. Сонымен қатар биыл көміртегі шығындыларын кем дегенде 15%-ға төмендету көзделген. Біздің еліміз 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізу туралы барынша биік мақсаттарды қойып отыр. Осының аясында жыл соңына дейін төмен көміртекті даму стратегиясын қабылдау жоспарлануда. Орталық Азиядағы елдің алғаш болып осындай маңызды құжатты қабылдауы тарихи сәтке айналмақ. Қазақстанның жасыл энергетиканың әлемдік орталықтарының бірі болуға әлеуеті зор. Сондықтан біз жаңартылған энергия көздерін дамытудың аймақтық орталығына айналуға және жалпы Орталық Азияны жасыл технологияларға көшуге ынталандыруға дайынбыз. Саммит аясында Қазақстан мен Еуроодақ тұрақты шикізат, батареялар мен жасыл сутек құны тізбегі саласындағы стратегиялық әріптестік бойынша өзара түсіністік туралы меморандум бекітті. Құжатқа үкімет басшысы мен Еуропалық комиссия президенті қол қойды. Өзара түсіністік туралы меморандум ұзақ мерзімді әріптестік қатынастарды дамытуға бағытталған. Әлихан Смайылов бұл құжат қос тараптың қаржылық және технологиялық ынтымағын орнатуға жағдай жасайды дейді. Еуропалық одақ Қазақстанның ең ірі және маңызды сауда серіктесі. Еліміздің сыртқы саудадағы үлесінің шамамен 30%-ы Еуроодаққа тиесілі. Сонымен қатар біз инвестициялық ынтымақтастықты арттыру және өзара сауда көлемін ұлғайту бойынша әлеуетіміздің зор екенін көріп отырмыз. Қазақстан еуропалық бизнес үшін тартымдылығы жоғары әртараптандырылған энергия көздеріне, транзиттік көліктік әлеуетке ие және табиғи ресурстарға бай. Біз осыған дейін қалыптасқан өзара терең қарым-қатынасымыздың жаңа парағын аштық. Еуропалық одақ пен Қазақстан көп жылдан бері берік экономикалық байланыстарды дамытып келеді. Еуропалық одақ тікелей шетелдік инвестициялардың жалпы көлемі 60%-ды құрайтын Қазақстандағы ең ірі шетелдік инвестор. Сондай-ақ бүгін қол қойылған меморандум бұл қатынастарды одан әрі кеңейте түседі.